Қазақстан Республикасы ұлттық ядролық орталығының мұражайы 1972 жылы 52605 әскери бөлімінің базасында құрылған. Мұражай қорында әртүрлі күрделі жабдықтармен қатар ядролық сынақтарға қатысты құжаттар, зерттеулер мен фотосуреттер тәрізді 100-ден артық экспонаттар сақталған. Мұражай Семей қаласына жақын. Көрнекті физик ғалым Курчатовтың құрметіне аталған шағын қалада радиациялық қауіпсіздік және экологиялық институты ғимаратында орналасқан. Мұражай экспозициялары Семей сынақ полигонының опытные поле, дегелең, балапан тәрізді үш негізгі сынақ алаңдарына толық сипаттама бере отырып, келушілерді полигонының құрылу және даму тарихымен, ядролық сынақтарды жүргізу ерекшеліктерімен, ядролық жарылыстың зақымдаушы факторларымен, Семей полигоны аумағындағы қазіргі радиациялық ахуалмен, сондай-ақ көрнекті физик, ғалым Курчатовтың өмірі және қызметімен танысуға мүмкіндік береді. Александр Сергеевич Пушкин атындағы Шығыс Қазақстан облыстық кітапханасы да Семей ядролық полигонының жабылуының 30 жылдығы аясында осы мұражайға барып танысып қайтқан еді. Келушілерге қысқаша Семей сынақ полигонының тарихы жайлы мағлұмат береміз. Негізі көбіне оқушылар келеді. Одан басқа мысалға осы полигонның тарихын қызықтырған адамдар келеді және қаланың қонақтары келеді. Негізі осы біздің кішігірім мұражай деп айтамыз өзіміз. Семей сынақ полигонындағы үш негізгі сынақ жайлы мағлұмат береміз. Ол тәжірибе даласы, одан кейін дегелең және балапан алаңы. Тәжірибе даласының негізі ең басты жер үсті және атмосфералық сынақтар жүргізілген. Ал балапан мен дегелең алаңында жер асты жарыстар жүргізілген. Жалпы бұл кішігірім залды біз негізі біздің деректер бойынша 1972 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр екен. Кезінде әскери адамдар осы ұлттық ядролық орталығына кеткеннен кейін, енді қаланы тастап кеткеннен кейін ұлттық ядролық орталығының қолына өткен екен. Қаланы дегеніңіз жаңағы шаған қаласы ма, осы қала ма? Осы Курчатов қаласы. Мына жерде бізде кішігірім ақпарат полигонның жабылуымен ашылуымен жабылуы жайлы құжаттар кезінде негізгі құжат мынау полигонның ашылуына қатысты, мына жерде полигонның жабылуына қатысты. Арғаты қол қойылған сәттен бастап осы полигонға жауапты адамдарға 2 жылдан уақыт берілген екен. Кезінде 2 жыл уақыттың ішінде полигонның құрылысы салып 100% күйінде тапсырылған деген деректер бар. Әрине полигонның құрылысына бәрі ол кезі құпия болғандықтан бел тапсырылды деген деректер бар. Полигонның құрылысы жайлы, құрамы жайлы ол жерде болып жатқан жұмыстар жайлы тікелей Берия Сталинға баяндап отырған кезінде. Жаңа айтып кеттім, 2 жыл уақыттың ішінде сол полигонның құрылысы аяқталып 1940 жылы 29 жыл тамызда ең бірінші жарылыс жасалды осы Семей сынақ полигонында. Ол бірінші жарылыстың қуаты 22 килотонна. Ал енді салыстырып қарасақ 1945 жылы тарихтан білетін боларсақ Хиросима Нагасакиге тасталған атом бомбасының қуаты 21 килотонна екен. Сол біздің осы Семей сынақ полигонында жарылған жарылыстың қуатынан 1 килотонна кем болған екен. Сол себепті сол кезден бастап қарулануға жарыс басталды деп айтуға болады. Гонка вооружения дейді ғой бізде. Бір килотон асып түскен өзі жетістік болып естелінеді. Сол кездегі қаржылай есеппен шамамен 18 миллион рубль кеткен деп есептеледі. Полигонның тек құрылысына ғана. Енді ол әрине құрылар ақша. Себебі 45 жылы соғыстан кейінгі күйрегеннен ресми емес берег, надежда деген атаулар болыпты. Одан кейін станция конечная, Семипалатинск-21 деген ол атаулар болды. Семипалатинск-21 деген атау ол кезінде пошталық адрес дейді сол екен. Ал станция конечная деген атауы Семей қаласынан темір жол тартқан кезде осы жерге келіп тұйықталатын станция болған екен. Сол себепті
соңғы станция деген сөзін алып, станция конечна деген аталған екен. Негізі 1974 жылы Курчатов деген, Курчатов қаласы деген атау берілген екен. Алайда бәрі құпия болғанын себепті кезінде сол сұрының картасына енгізілмеген екен. Бұл қаланың аталы. Жаңа айтып кеткен Москва деген, Москва бекіштірісі деген атау болған себепті осы жердегі қаланың мектептерінде нөмірі Москвалық нөмірмен және аттестаттар, Москвалық аттестаттар берілген екен бірген сөйтті кезінде. Қай жылдарға дейін? Нақты айта алмай, қай жылдарға дейін негізі сондай деректер бар. Кезінде ең бірінші түлектерге сол Москвалық атау берілген екен. Мектептің аттестаттар. Ең басты дерек жерде жарыс кезінде түрлі қан ұйылу болу. Көбіне иттер мен қойларға жасалғандықтан, көбіне иттер мен қойлардың бөліктері жарылуы. Соққы толқынынан да болуы мүмкін, немесе қорқыныштан да жарылуы мүмкін деген тірі организм зерттейтін адамдардың әртен бойынша. Қазір ешбір құпия болу жоқ. Бәрі шынайы суреттер. Мутант, мутант. Сол кезінде фото отчеттардан алынған суреттер. Мына жерде бізде ақпарат жалпы деген алаң жайлы, ақпарат жер астындағы жарыстар, жаңағы айтып кеткен мәселе 600 түрлі арақашықтықтар мынадай кезінде әскери адамдар басқа минное поле дейміз, мина алаңы мысалға. Мен автодорожный мостқа дейміз. Автокөліктің бөлігі мысалға. Одан темір жол бөліктері мысалы қарпыштан үйлер, кірпіштен жасалған үйлер, бетоннан жасалған үйлер, ағаштан жасалған үйлер. Одан кейін сектор биоточек дейді, бұл тірі организмдер, жануарлар. Жануарлардың түрлері, қойлар, иттер, сиырлар тағы да солай. Түрлі арақашықтықта тұрып қарап тұрсаңыздар, тағы да осылай қалай, қандай деңгейде тарап жатыр, және сол әрбір техниканың жануардың түріне қандай деңгейде радиация өтіп жатыр, соның бәрі тіркелген. Әрине ол жерде, барлық жерде, мысалы тірі организмдерде арнайы датчиктер байланып. Ал мына әскери техниканың ішінде тірі организмдер басқару құралдары аттестаттар мысалы мынау 55-ші үлгісі мына жерде тұр. Ол 2-ші түрі, 2-ші үлгісі, 1-ші үлгісі Ресейде бір мұражайда Москваның түбіндегі ғылыми зерттеу институтында екен шатастырмасам. Бұның негізгі де осы, одан басқа шыққан деректерді біртіндеп іске қосып, бұл тағы айтып кететін жайт мысалға, бұл екі кілт арқылы іске қосылған екен, құпиялыққа байланысты бір кілтпен іске қосу мүмкін болмаған екен. Бір кілт кезекшіде болса, бір кілт сол осы тапсырманың жетекшісінің қолында ғана болған екен. Кезекші еркімен бір кілтпен іске қоса алмайтындай болған екен. Іргітті бір уақытта бұрау арқылы іске қосылған атқа есептеу дейді, обратно отчет, кері отчет болса, есептеу арқылы белгілі бір уақыт өткеннен кейін іске қосылған екен. Тағы бір мүмкіндік, егер жоғарыдан мысалға белгі түсіп жатса, белгілі бір бұйрық түсіп жатқан кезде бұл жарысты тоқтатуға мүмкіндік болған екен. Соған орайластырып жасалған екен кезінде. Қазір қарап тұрсаңыз, белгілі бір уақытта жанып отырып, ал азарыны аспекттерін іске қосылу уақыттары жеткен кезде іске қосылып жатыр. Көпке дейін осылай тұрған негізі 2010 жылы біздің жұмыскерлер, қызметкерлер осыны іске қосып, осылай тағы біз адамдарды көрсетеміз. Нұсқасы емес онда? Иә, бұл әрінен алуымыз жаңағы. Іске қосам. Бұның тікелі отқан, бәрін
Нәтижесін көрген болды ма? Мысалы, бір килотоннадан кейінгі шарағы
Институт традиционной безопасности и экологии является структурным подразделением Национального ядерного центра Республики Казахстан. Если коротко о институте, то наш институт – это ведущая компания, организация Казахстана. Институт традиционной безопасности и экологии является структурным подразделением Национального ядерного центра Республики Казахстан. На сегодня Институт радиационной безопасности – это ведущая организация Казахстана в области радиоэкологии, радиобиологии и радиационной безопасности. Вашему вниманию сейчас представлены выпуски актуальных вопросов по радиоэкологии Казахстана, подготовленные работниками Национального ядерного центра, и периодически они у нас выпускаются с 2010 года.